Нарық еп жоқтың еншісін алып құтын қашырады, ал алғырдың амалшыл адамның несібесін асырады. Бұл заман талабы. Нарық заманында ұмтылған адам ғана ұтады. Эфирде іскер хабары, армысыздар. Және бүгінгі студиямыздың қонағы кәсіпкер, Сарыарқа Астана қалалық кәсіпкерлер қауымдастығының төрағасы Ақтаев Данияр Сейітханұлы, қош келдіңіз. Қош көрдім. Алғыс білдірем, уақыт тауып студиямызға келгеніңіз үшін. Өйткені не үшін айтып отырмын, қазір айлардың ұлығы, Рамазан айы. Әсіресе сіздің бизнес жобаларыңыздың бірі бұл жаңағы халал мейрамхана, иә? Демек, сіздің бизнес үшін қазір қауырт сәт. Сондықтан осындай алтын уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін ең әуелі алғыс білдіргім келеді. Және сұрағым келетіні, бірнеше бизнес жобаның басы-қасында жүрсіз, және ең жаңағы басымдық беріп отырғаныңыз бүгін Мұмтаз мейрамханалары қалаларда орналасқан. Жалпы біздің елімізде бизнесті халал жүргізу мүмкін бе? Әрине мүмкін. Біздің қазақтың өзі халал ғой. Қаны да халал, болмысы да халал. Сондықтан халал бизнес бізге жат емес. Біздің бабаларымыз бұрында тек қана харамды жеген ғана емес, харам болған жерге малын да жаймаған. Сондықтан сондай текті ұлттың адамдарына халал деген бөтен нәрсе емес. Бізге бұл саланы жүргізу де, бұған халықтың болмысы да бәрі жақын. Біз осы саланы бастағанымызға 3 жылдан асты. Содан бері біз халықпен етене араласып, бұл саланың жүзеге асуына болатындығына көзіміз жетіп, тіпті бұны үлкейтіп, ары қарай басқа өңірлерде ашсақ та деген ойларымыз бар. Демек, бизнесті адал халал жүргізуге болады? Болады, болады міндетті түрде. Және солай жүргізуіміз керек негізі. Сіз бірнеше бизнестің басын қосып отырған жансыз, оның ішінде құрылыс саласы, құрылыс компаниясы бар, халал мейрамханаларыңыз бар, одан қалды мынау сауда жүйесі, бордақылау цехы деген сияқты. Айта берсе, әртүрлі саланы біріктіріп отырсыз. Жалпы әр қилықты біріктірудегі бір өзіңіздің принципіңіз бар ма, құпияңыз бар ма? Қалай әртүрлі жобаны бір кісі алып жүре алады? Ол негізі қиын емес, одан қорқудың ешқандай қажеттілігі жоқ. Мысалы, бізде жобалар қалай пайда болады. Мен әр жобаны бастаған кезде міндетті түрде сол жобаның басшысын алдымен таңдаймын. Мысалы, өзіміздің ойымызда жүрген бір жоба болатын болса, сол жобаға бір басшы тағайындап, сол басшымен ортақ болып жұмыс істеуді принципке қойғам. Сонда менің сол жобадағы директор дейміз, жаңа басшымыздың, жобада үлесі болғандықтан, ол өз бизнесі құсатып жасайды. Ынталы дейсіз. Ынталы, өз бизнесі құсатып жасайды. Сондықтан ол жобаның жүзеге асу шансы өте жоғары. Сондықтан менің біріктіріп отырған барлық жобалардағы басшылар менің бірге үлескер. Олар ешқандай қаржы салмайды, тек сол жобаны жүргізгені үшін ғана. Осы принцип ұстағаннан кейін бізге бұл қатты бір қиындыққа соғып жатқан жоқ. Қай жасыңызда бизнесті бастадыңыз? Мен бизнесті 26 жасымда бастадым. Оған дейін үлкен корпорацияда жұмыс жасап, сонда мол тәжірибе жинадық. Сондағы ағаларымызға үлкен рахмет. 21 жасымыздан бастап сонда жұмысқа кіріп, 26 жасымызда ондан шығып, өз кәсібімізді бастадық. Құдайға шүкір, жаман емес. Данияр Сейітханұлы, біздің бағдарламаға келетін кейіпкерлеріміздің олардың бизнесі әртүрлі ғой, ойы да әртүрлі. Сіздің ойыңызды білгіміз келеді. Бизнесті бастау үшін біздің елімізде міндетті түрде қаражат керек па, бастапқы қаражат? Сіз қалай бастап едіңіз? Менің тәжірибем былай болған. Мен ешқандай қаражатсыз кәсіпті бастағанмын. Біз бір идея болған, бір жұмысты, жобаны жүзеге асыру идеясы болған. Сол жобаға көмектесетін бір ағамыз болған, одан кейін соны қаржыландыратын тағы бір ағамыз болды. Мен осы екеуінің басын біріктіріп, өзім үшіншісі болып, 25% үлесіне кіріп, осы жобаны мен басқарайын, мен жүргізейін, маған 25% үлес беріңіздер деп, үш адамның басын біріктіріп бастадым ортақтықпен. Екі жылдан кейін ортақ жобамыздан мен өз қаражатымды алып бөлініп шығып, өз ақшаммен ары қарай дөңгелетіп кеттік кәсібімізді. Сол кезде бүгінгідей табысқа жетем деген ойыңыз болды ма? Ол кездегі ойым бүгінгіден де жоғары табысқа жетем деген ойым болған. Өйткені біз кәсіпті кезгелген кәсіпкер бастаған кезде өте үлкен армандарды алдыға қояды. Ондай үлкен арман болмаса, адам тоқтап қалады. Мысалы, мен
10 миллион долларлық проектіні алдыға қойсаңыз, сонымен шектеліп қаласыз. Біздің ойымыз әлде де жоғары. Біз тек қана қазақстандық емес, бір халықаралық дәрежедегі кәсіпкер болуға ұмтыламыз. Біз болмағанда кім деген ұранды алдыға ұстаймыз. Сондықтан біз ол кездегі арманымызға әлі жетпедік, ұмтылудамыз. Бүгінгі табысыңыз қандай, құпия болмаса? Бүгінгі табысым құпия, бірақ мен табыс таптым деп ол қаражатты өзіме жұмсап жатқан жоқпын. Бұдан алдыға қойған ары қарай жобаларымызға сол ақшамызды реинвестиция дейді ғой. Ары қарап инвестиция алып жатқызып жатырмыз. Бірақ отандық әзірше инвестициялар тек өзіміздің Қазақстандағы жобалар, әсіресе мына ауыл шаруашылық саласына қазір өте үлкен маңыздылық беріп, сол салаға инвестиция жасап жатырмыз. Жалпы бизнесмендердің бәрі тәуекелшіл адам ғой, бірақ дегенмен де қаншалықты тәуекелшіл екенсіз? Мысалы, бизнесте ва-банк жасау, яғни барлық қаражатты алып, белгілі бір үлкен жобаға сала салу деген бар, иә? Әрине бар. Сіз сондай қадамға барар ма едіңіз? Мен өзім негізі тәуекелшіл адаммын. Сәл азарттық немде бар. Егер бір саланы жақсы көріп қаласам, соған... Одан сайын құмарта түсесіз? Иә, құмарта түсіп, оған бір түбегейлі жан тәнімен кіріп кетуге тырысам. Меніңше ондай болмасаң да, одан бір нәтиже шығару қиын шығар. Өйткені жасап жатқан кәсібіңіз өзіңізге ұнау керек. Оны жақсы көруіңіз керек. Ол да бір сіздің балаңыз секілді. Оны мәпелеп өсіруіңіз керек. Оны, егер сіз жақсы көрмесеңіз, ұнатпасаңыз, оның бір жүзеге асуы немесе дамуы өте қиын. Бастапқыда таныстырғанда сізді Астана қаласы кәсіпкерлерінің Сарыарқа қауымдастығының төрағасы, басқарма төрағасы ретінде таныстырдым. Сондай-ақ Астана қалалық кәсіпкерлер палатасының өңірлік кеңесінің мүшесісіз. Айтыңызшы, кәсіпкер ретінде, бизнесмен ретінде жалпы елдегі бизнес ортаның дамуына қандай баға берер едіңіз? Барлық нәрсе салыстырмалы түрде. Орта Азияда біз лидерміз. Бизнестік ортаны құру ретінде Орта Азияда лидерміз. Өйткені біз ассоциациямыздың бір бағдарламасы бар. Біз кәсіпкерлермен бірге жылына кемінде 3-4 мемлекетті аралап тәжірибе алмасуға тырысамыз. Сол мемлекеттердегі бизнес ахуалды зерттеп қарастырамыз. Біз кен практикалық тұрғыда. Соған қараған кезде біздің Қазақстанда бизнес жасау өте тиімді, өте қолайлы. Ол климатты құрып біздің кәсіпкерлерге жағдай жасаған елбасындағы ағаларымызға өте үлкен алғысымыз бар. Сондықтан біздегі ахуал өте жақсы. Тек бір нәрсе бар. Біз Қазақстан енді бір құрылып келе жатқан мемлекетпіз ғой. Біздегі қазіргі болып жатқан қаржылық, әлемдегі қаржылық дағдарыстың Қазақстанға әсері, немесе кезіндегі 2008 жылдағы жылжымайтын мүлік дағдарысының әсері. Осындай кішігірім дағдарыстарға біздің бизнестің орысша адаптация дейді ғой, бейімделу. Бейімделу бір уақыттары бар. Біз соны үйренуіміз керек. Сол кездерге біз үйреніп алатын болсақ, басқа ешқандай бізде бір кедергі жоқ. Бұл кезде қай салаларға инвестицияны ауыстыру керек, қай салаларды бір ата кәсібің болса да тоқтата тұрып, басқа салаға салып, кәсіпті сақтап қалу керек. Осы сияқты нәрселерге біздің Қазақстанда кәсіпкерлерге сәл бейімделу керек. Және алда тұрған бір үлкен сынақ біздің кәсіпкерлерге, кедендік одаққа кірдік қой, сол кездегі Ресей, Беларусия компанияларының Қазақстанға кіруі. Біз осы бәсекелестікке бір шыдау қазір уақытында жүрміз, науқанында. Бұдан кейінгі біздің біріккен сауда ұйымына кіргеніміз, енді сол 2018-ден бастап жүзеге асады, Қазақстан бүкіл әлем нарығына толықтай ашылады. Соған біздің кәсіпкерлердің енді сол бәсекелестікке шыдап беруі, осыған дайындық жүру керек. Бұл кезде мемлекеттің барлығын шайнап аузымызға беріп тұр, тек бұны дұрыстап жүзеге асырып, осы бәсекелестікті зерттеп дайын болу соған. Астана қаласы кәсіпкерлерін қандай мәселелер мазалайды? Және шешу жолдарында Сарыарқа қауымдастығы қандай мәселелерді жүзеге асырып жатыр, шараларды? Қысқа нұсқа айта кетсеңіз. Астана қаласындағы кәсіпкерлер қауымдастығымыз Сарыарқа. Бұл кездері 150-ден астам мүшеміз бар. Біз барлық мүшелеріміздің сұрақтарына жауап беруге тырысамыз. Бір нәрсе, бұл жерде бағанаға айтып кеткен Астана қаласының негізгі локомотиві құрылыс болды. Осы уақытқа дейін. Осы құрылысқа байланысты салалар дамып келе жатты. Қазір бәрін мазалайтын бір нәрсе, экспадан кейін құрылыс бәсеңдеп қалса, кәсібімізді қайтеміз деген сұрақ бар. Қандай жауап беріп жатсыздар?
Біз оларға басқа салаларға көшулер, бейімделу, басқа салаларға уақытында көше білу. Осыны түсіндіруге тырысып жатырмыз. Және басқа салалардың бар екендігін үгіттеп, насихаттап жатырмыз. Тамаша. Дегенмен қазақ кәсіпкерлері шыдамды сияқты ғой. Бейімделе де білет деп ойлаймын. Әрине, біз бұл күндеріміз қой үстіне бозторғайдың жұмыртқалаған күндер ғой. Біз бұдан да қиын кезеңдерде кешіндік. Басты тақырыбымыз мынау халал мейрамханаларға қайтып келсек. Бізді көріп отырған көрермендеріміз, оқырмандарымыз ішінен сауал өз-өздеріне сауал қойып отырған шығар. Халал мейрамханаларын ашатын болсам, болмаса тамақтану орындарын ашатын болсам, қандай принциптерді ұстануым керек, қандай қателіктер жібермеуім керек? Сонымен бөлісіңізші. Кез келген тек қана халал емес, бұл ресторан тамақтану саласына кіретін болсаңыз, бұл сала өте үлкен. Кең ауқымда, соның үшін өз орныңызды белгілеуіңіз керек бастан. Сіз қандай ресторансыз? Отбасылық ресторансыз ба? Күнделікті 5 минутта адам кіріп тез тамақ ішіп кететін жерсіз ба? Немесе бір бильярд ойнап демалатын жерсіз ба? Өз концепцияңызды бастан нақты белгілеу керек. Сол концепцияның бірі бұның халал болуында. Халал ресторан Қазақстанда жаңа бір сала емес. 10-15 жылдан бері өте қатты дамып келе жатқан сала. Біз енді халалдың ішіндегі өз орнымызды белгіледік. Халалдың ішіндегі біздің орнымыз бұл үш бағытта бағытталған. Біріншісі, бұл біздің қазақтың дәстүрінде де бар, дінімізде де бар, ас өткізу. Хайыр ас дейді ғой. Ас өткізу 200 адамдық, 100 адамдық ас өткізу бағытын бір бағыт деп ұстағанбыз. Оған Әзірет Сұлтан мешітінің астында 500 адамдық орынды жалға алып, сонда жұмыс жасап жатырмыз. Келесі сала бұл дәмхана. Мұмтаз дәмхана халыққа өз қызметін ұсынады. Мұнда біз 24 сағат кез келген студент болсын, үлкен кісі болсын, кәсіпкер болсын, қызметкер болсын, соларға арналған орнымыз, халал ас ұсынамыз. Тағам сапалы, адал дедіңіз, ал бағасы қандай? Қол жетімді ғой. Бұл дәмханада қол жетімді. Одан кейін мейрамханамыз бар. Мейрамханамызда біз бильярд, караоке ұсынып, мынау халал саладағы адамдардың демалыс орнына бір ыңғайлы жағдай жасалған. Онда сәл баға дәмханадан жоғары. Ас өткізу жері ол орташа. Көпшілікке арналған ас өткізу. Біз халалдың ішінде үш сегментті қазірше ұстауға тырысып отырмыз. Халал кәсіпке кірем деген адамдарға айтарым, мынандай нәрсе бар. Жартылай халал деген нәрсе болмайды. Осын дұрыс ұғыну керек. Халал деген ол тек қана адал сойылған етті алып келіп, ішкілік қоймасам болды деген нәрсе емес. Мұнда бүкіл жейтін тағамдарыңыздың халал болуына, оны күнделікті қадағалау керек. Бір, екінші, ресторанның қызметкерлерінің арасындағы бір атмосфера. Мұнда бір айқай шумен, боқтықпен жүретін іс емес. Бұны тек қана тамақты ғана емес, сондағы бір атмосфераның өзін дұрыс бір неге келтіре білу. Бұл да өте маңызды. Сондықтан адал іске келем деген адам, бірінші, бұл принципті ұстануға өзі берік болу керек. Бұл принципті жартылай ұстану деген нәрсе болмайды. Мен осыған бір баса назар аударғым келеді. Өйткені осы принципті ұстап жүрген кезіңізде бір қоғамда сіздіге бір құрмет пайда болады. Сол құрметтің өзі сізге бір реклама, жарнама. Құрметті сезініп отырсыз ба сіз? Біздің адам ресторандарымыздың адамдарының көптігіне қарай бұл құрметтің бар екендігін сезініп отырмыз. Астана қаласының тұрғындарына өте үлкен рахмет, қонақтарына да рахмет. Біз бұған қоса мынау Экспо 2017 алдымызда көп шетелден келетін қонақтарымыз бар. Біз соған ұлттық мәзірде адал тамақ ұсынып, біздің қызмет көрсетуге және соған бір өзімізді жетілдірдік деп ойлаймыз. Осы 2017 бізге бір үлкен бір сынақ, осы бір межеден аман есен өтіп алсақ. Сол сынақтан адал өтуге нәсіп етсін сіздерге. Данияр Сейтханұлы, әзірге Астана қаласында мен білуімше Мұмтаз мейрамханалары еліміздің өзге өңірлерінде ашу жоспарда бар ма? Бар, әрине. Біздің бірінші ойда қазір бар қала, бұл Алматы қаласы. Одан кейін Батыс Қазақстан бізге өте қызықты. Атырау, Ақтау. Онда да халалға өте жақсы сұраныс бар. Сұраныс бар. Оны біз зерттеп көрдік. Сондықтан осы алдағы уақыттарда Алматы қаласынан бастап ары қарай кеңейсек деген ойымыз бар. Ал қызметкерлерге қандай талап қойылады? Адал еңбек болу керек. Қызметкерлерге принциптер бар. Талап мындай. Біз ұрлық, алдау деген бір ол жаман емес, жаман олқылықтарға өте қатал қараймыз. Ондай адамдарды мүмкіндігінше
ұстамауға тырысамыз. Өйткені, егер бізді алдаған адам, ол келіп отырған қонағымызды алдайды. Сондықтан ол бізге өте маңызды. Екінші талап ұжымда ауызбіршілікте бірге жұмыс жасау. Барлық адамдармен, аспазшылармен, немесе даяшылармен бірге ұйыған айрандай болып жұмыс жасау. Осындай, бұдан да көп деген принциптер бар. Осылар. Одан кейін әрине қыз балдарына бізге тырнақ өсірген қыз балдарға жұмыс жасатпаймыз мүмкіндігінше. Міндетті түрде таза келуі, таңертең киімдерінің таза болуы деген сияқты. Бұл халал деген сөз негізі тазалық қой. Аудармалы түрде тазалық. Осы тазалыққа көп мән береміз адамдарын, олардың болмысына, бітіміне. Және әрине ондай адам бірдесен келе бермейді. Сондықтан біз көбінесе мынау ауыл жерлерден келген балдар даяшы болып жұмыс істеп жатады. Біз оларды тәрбиелеуге тырысамыз. Сондықтан біз қалай тәрбиенің жолдары қандай сонда? Тәрбиенің жолы адамды халалмен таныстырғанның өзінде адам көп өзгереді. Бұған дейін біздің көп жастарымыз білмей жатады. Келген кезде бұл не? Арақ ішпесе болды, халал емес па деген сияқты, жоқ, ол ғана емес. Оның көп деген нелері бар. Біз халал сертификациялау орталығымен және қазір мүфтияттың адал орталығы бар. Осы адал сертификат беретін. Осы кісілермен бірге ұдайы түрде семинарлар өткізіп тұрамыз. Сол кісілердің семинарына қатысып, бізге келген жас даяшыларымыз өздерінің бойларын түзеп, өмірлік принциптерін өзгертіп жатады. Біз оған да қуанамыз. Данияр Сейтханұлы, іскер азаматсыз, істің адамысыз. Сізде осындай таңдау болса, отбасы әлде бизнес, қайсысын таңдар едіңіз? Әрине отбасын таңдаймыз. Біздің кәсібімізде, өзімізде отбасымыз үшін жұмыс істеп жатырмыз. Бірақ отбасы деген ұғымды кең түсінуіміз керек. Әрбір қазақтың отбасы ол Қазақстанның жері. Біз бірінші кезек қазақ халқына қызмет етеміз, одан кейін өзіміздің отбасымызға қызмет етеміз. Мен отбасы деген ұғымның ішіне тек өзімнің отбасымды ғана емес, өзіміздің әке-шешемді ғана емес, әулетімді ғана емес, бүкіл Қазақстанды да пара-пар қояр едім. Отбасылық бизнесті дамыту туралы ойыңыз қандай? Өте жақсы. Бізге оның уақыты келді Қазақстанға. Біз бұған дейінгі кәсіптердің көбісі уақытша болған. Бір жекешелендіріп, бір нәрсені сатып алып, сатып жіберу, жерді алып сату, үйді соғып сатып жіберу деген сияқты бір уақытша кәсіптермен кәсіптермен айналыстық. Меніңше бұның уақыты өз мәресіне жетті. Бұл дамушы елдердің бәрінде болады. Ал енді біз отбасылық кәсіптерге көшуіміз керек. Тұрақты, ұзақ мерзімді жұмыс істейтін. Мысалы, біздің Қазақстанда бір 20 жылдық кәсіпкер көп, бірақ 20 жылдық компаниялар аз. Ал енді осы күннен бастап біз тұрақты түрде жұмыс істейтін, ертең бір 100 жылдан кейін осы компанияма 100 жыл болды деп айта алатындай бір компанияларды құратын уақыт келді. Оны қазірден бастауымыз керек. Және біздің қазақтарға бірігіп бір кәсіпті көтеруді үйренуіміз керек. Біздің өзімізде болмысымыз да бар ғой. Мен өзім деген одан ары кетіп, бірігіп бір кәсіпті, бір компанияны көтеру. Сондағы үлесіңіздің аз да болса бар болып, сол компанияның әлемдік маркаға айналып үлкеюіне уақыт келді. Бұны бастауымыз керек. Немесе қазір бастамаса ертең кеш болып қалады. Оған өте мен құптаймын, қолдаймын. Мен Малбордақұлы кешеніміз біздің отбасылық кәсібіміз, және қазіргі ресторан саласы менің әпкем жүргізіп отыр. Екеумізде ортақтықпен жұмыс істеп жатырмыз. Бұл да біздің отбасылық бір кәсібіміз. Тамаша. Бизнес бастағысы келетін, өзіңіз сияқты кәсіпкер болатын адам, болғысы келетін адам қандай қағиданы ұстану керек? Басты-басты деп, мысалы, үш қағиданы атап өтсеңіз. Бірінші, ақша табуды бірінші мақсат деп қоймау керек. Менің ойымша, өйткені ақша табамын деген адам өзің негізгі принциптерден айнып кете береді. Бірінші принцип дұрыстық принципін қою керек. Мысалы, Бибігүл ханым кәсіпкер деп айтатын болсақ, сіздің өзіңіздің атыңыз негізгі марка. Сізді Қазақстанның басқа жеріндегі баса кәсіпкерлер естіген кезде Бибігүл ханым сенімді, алдамайды, ол жұмысын дұрыс жасайды деген бір ұстаным болу керек. Сіз осы ұстанымға бірінші ұмтылуыңыз керек. Сіз осы ұстанымға ұмтылып 20, 30, 40 жасқа дейін ұмтылсаңыз, кейін сіздің атыңыз сізге ақша табатын болады. Тамаша. Сондықтан бірінші ұстаным дұрыстықты марка етіп алдыңызға қойыңыз. Екінші, таңдаған салаңызды қайтпаңыз. Сол саланың әлемдік тәжірибедегі ең мықтыларының үлгісін алып Қазақстанда жасаңыз. Үшіншісі, адал болыңыз. Тамаша.
Халал болыңыз. Тек қана ресторанымыз ғана емес, бүкіл кәсібіңіз солай болсын. Рахмет, Данияр Сейтханұлы. Адал еңбегіңіздің, адал жемісін көріңіз деп тілегім келеді. Уақыт бөлгеніңіз үшін, сұхбат бергеніңіз үшін мың алғыс тағы да. Эфирде жүздескенше, көрермен, табысты болайық.